Сегодня где-то примерно в половине второго. Бүгін түсте шамамен сағат бір жарымда осы жүргіншілер жолағымен өтіп бара жатқан баланы жасыл түсті жигули қағып кетті. Қатты соққаны сондай баланың машина үстінен айналып құлады. Мұндай жағдай бұл жерде осымен екінші рет тіркеліп отыр. Біріншісінде бала оқиға орнында жан тапсырды. Екіншісінде баланың қандай жағдайда екенінен бейхабармыз. Бұл қауіпті жер. Бағдаршам не жасанды кедергі орнату керек.